Кезекте өңір жаңалықтары. Оқушылардың жаппай астан улану дерегі бойынша сынама қорытындысы шықты. Естеріңізге сала кетейік, 7 қыркүйек күні Мұнайлы аудандағы нөмірі 8 жалпы білім беру мектебінде топтық тағамнан улану дерегі тіркелген еді. Нәтижесінде 460 бала дәрігердің көмегіне жүгінген. Тамақтан ұшыну фактісі анықталғаннан кейін облыстық ұлттық сараптау орталығының зертхана мамандары жоспардан тыс тексеру жүргізді. Тексеру үшін дайын тамақ өнімдері су және асхана қызметкерлерінен бактериялық сынамалар алынған. Нәтижесінде бір асхана қызметкерінен стафилококк ауруы анықталыпты. Қазіргі таңда осы жағдай бойынша Мұнайлы аудандық полиция басқармасы қылмыстық іс қозғап, сотқа дейінгі тергеуді бастады. Құндыға сәйкес мектеп асханасы санитариялық-эпидемиологиялық тексеру барысында өрескел бұзушылықтар анықталды. Піскен тамақ өнімдерінен патогенді бактериялар зертханалық түрде дәлелденді. Ол картошка және картошка езбесінен, құс етінен әзірленген котлеттен, соустан және компоттан. Алынған сүртінді сынамаларының 20%-нан ішек бактериялар дәлелденді. Мектеп асханасында жұмыс жасайтын 10 қызметкерден және бір медициналық қызметкерден және кәсіпкерден алынған бактериологиялық тексеру нәтижесінде 6 маманның стафилококк таяқшалары анықталды. Мектеп асханасы қызметкері ыдыс жуушы дизентерия бактериясын тасымалдаушы екені зертханалық түрде дәлелденді. Сонымен қатар осы қызметкердің балаларға ас таратушы болып қызмет атқарып, тамақта ластанған дәлелді болды. Жеке медициналық кітапшаны тексеру барысында 4 асхана қызметкерінен жалған медициналық тексерістен өткендігі анықталды. Бұл бойынша